Жамбыл Жабаев, «Ленинградтық өренім». Жау сойқанын көргелі, төккенім жоқ терімді, жер қылғалы кеудені. Жасалған жоқ салтанат жаудың болуға ермегі. Жауда қалып Ленинград жаралған жоқ көнгелі. Жасағанмын өмірді жау біткен жеңгелі. Саудыратып сүйегін топыраққа көмгелі, Қазақстан жерінен тұтағандай еркегі. Жолды кернеп қол кетті, сендерге дән бергелі. Не балабын қорыңдар. Ленинградтың ерлері, ұрпаққа үлгі болыңдар, заманымның өрнегі. Ата бабаң баяғы аян еді Жамбылға, құрсаулы қол аяғы аударылған ауылға. Төрт патшадан теперіш көргендерін білем мен, Петербордан қара күш құласа деп тілеп ем. Тілей-тілей өмір өтті, сақал шашым ағарып, сонда бір күй тебірентті, Балтық толқып демалып. Жаңғырығы құлақтан кетпейтін бір күн еді, ел жүрегін қуантқан Ленин көсем үн еді. Сөзі нұрдан жаралған, Ленин ыстық күн еді, сол келген соң жоғалған замананың түнегі. Өмірімнің жұлдызы енді сенсің дегенім, Ленинградтың ұл қызы, қайыспаңдар өренім.